Сәлеметсіздер ма, эфирде олы өнер кино туралы әңгіме қозғайтын әрі қазақ тілі көрерменнің назарына сол кино өнерінің үздік туындыларын ұсынатын бағдарлама соңғы муза. Студияда жұмыс істейтін мен Дархан Әбіктөленұлы, ал менің бүгінгі қонақтарымның тізімі мынандай. Кинотанушылар Әсия Бағдәулет және Шыңғыс Нұрымов, режиссер, актер Асхат Күшеншіреков және филолог Ахлима Сапарова. Қош келдіңіздер. Біз суреткерлерге қатысты алып сөзін тым жиі пайдаланамыз. Алайда Курасаваның жөні бөлек. Ол шын мәнінде алып. Ол менің ғана емес көптеген әлем режиссерлерінің ұстазы. Ондаған жылдардан бері. Мартин Скорсезе. Курасаваның шығармалары алған жүлдесімен өлшенбейді. Курасава бұл үлкен дәуір. Бүгінгі көзі тірі Американың ең ұлы режиссерларының бірі Мартин Скорсезенің айтқан сөзі бар. Біз көп жағдайда өнер адамдарына келген кезде алпауыт деген сөзді жөнсіз қолдана береміз. Бірақ шын алпауыт бұл Курасава. Және Курасава менің ғана емес, бұл әлемдік кинематографтың ұстазы деп. Әсия, сен қалай ойлайсың, неліктен осылай бағалады Курасаваны? Курасава батысқа, Голливудқа әсіресе үлкен жаңалық болды. Өйткені ол киноны өзіне дейінгі түсіріп жүрген режиссерлердің ешқасына ұқсамайтын жаңа мәдениетпен түсірді. Және жаңағы сіз айтып отырған Мартин Скорсезе, ғана емес Фрэнсис Форд Коппола, тағы да басқа режиссерлер осы Курасавадан көп үйренді. Бірақ Курасаваның ең үлкен, мысалы, тарихи орны мен үшін ол тек қана Жапон мәдениеті, немесе Жапон киносын Курасаваны алып келген жоқ, осымен бірге ол батысқа Азия киносы деген ұғымды алып келді. Бұрын кино әлемі өте шектеулі болды Курасаваға дейін, сол 50-ші жылдарға дейін. Тек қана Европа мен Америка ғана кино түсірет деген сондай мен көзқарас болды, әсіресе Холливудта. Бірақ уақыт жаңа Курасава олардың көз алдына келген кезде, ол Оскарды 51-ші жылы алған кезде, бәрі таң қалды. Демек, біз көрмеген басқа бір әлем бар екен ғой деген таңданыс болды. Және сол Курасаваның соңынан ерген қаншама Азиядан шыққан режиссерлерге жол ашылды. Екінші дүниежүзілік соғыстан кейін Жапонияда үлкен экономикалық даму емес, үлкен интеллектуалды даму болды. Осының сыры неде ойлайсыңдар? Сілкініс санадағы. Өйткені біз Жапонияны айтамыз, бірақ екінші дүниежүзілік соғыс айналып келгенде дүниежүзіндегі адам санасын өзгерткен құбылыс қой. Әсіресе Европада бірінші дүниежүзілік соғыстан енді сілкініп қалпына келе бастаған дүние екінші дүниежүзілік соғысқа кірісіп кетті. Және екінші дүниежүзілік соғыстан кейін 50-60 жылдары, мысалы, Францияда әсіресе ойдың жаңа бағыты пайда болды. Адам өмір туралы, қоғам туралы, адам туралы бұрынғы ойларын бәрін тәрк етіп, жаңаша қоғам құруға талпына бастады. Олылар туралы емес, адам туралы, адамды кейіпкер қылу. Бір қызық нәрсе, әр олы режиссердің өзінің актері бар ғой. Курасаваның актері Тосиро Мифуне. Екеуі қосылып 16 фильм түсірді. Жалпы Тосиро Мифунені жұлдыз қылған Курасава. Кейін екеуі араздасады. Мынау біз бүгін талқылайын деп отырған Кагемуша фильмі, бұл Мифунесіз түсірген алғашқы фильмі болу керек. Жалпы ақшадан қиналып жүрген кезде түсіреді ғой бұл фильмді. Сол кезде бұл фильмді қаржыландырған Курасаваның талантына табынған Коппола мен Лукас. 6 миллион доллар бөледі. Сол кезде ақшадағы продюсерлер Курасаваға талап қояды. Басты рөлде Мифуне ойнасын деген. Өйткені әлемде ең танымал Жапон актері Мифуне. Бірақ Курасава қырсық соған көнбей қояды. Ақыры Мифуне бұл фильмге түспейді. Екеуін табыстыра алмайды, елдің бәрі жабылып. Коппола да жабылады, Лукас та жабылады. Көнбейді. Мінекей сол Мифуне екеуі фильм түсірген кезде Мифуне ренжиді екен Курасаваға. Мен неге ылғи бір ішкіштерді, жаңағы жұмыссыз қалған самурайларды, сондай жаңағы енді былайша айтқан кезде
асоциальный дейді ғой, жаңағы типтарды ойнаймын. Неге мен жаңағы Қасбатырды ойнамаймын, біздің ана Қабанбай, Бөгенбай секілді, неге басшыларды ойнамаймын деп. Шын мәнінде, мына тіпті осы фильмнің өзінде басты кейіпкер әмірші емес. Басты кейіпкер әміршінің көлеңкесі. Бұл да сол анау империялық амбициялардан саналы түрде бас тартудың бір түрі ме? Олай айтуға да болатын шығар, бірақ мен ойымша бұл фильмде енді ең негізгі мәселе жаңағы, біз айтып отырмыз ғой, Мисима Достоевскийден өсіп шықты деп еді. Тура сол сияқты Курасава да белгілі бір деңгейде Достоевскийден өсіп шыққан адам. Мен тіпті идиотты, нақұрысты экранизациялады ғой. Жалпы ойлауында, ойлау жүйесінде сол адамның ішкі мотивтеріне үңілу, оның психологиясын түсінуге тырысу. Оның шығармашылығының негізгі желілерінің бірі. Енді бұл дүниеде адамның идентификация дейміз ғой, сол идентификациясы туралы өте үлкен проблеманы көтеріп отыр да, өйткені біз мен қашан мен болуды қойып басқа адамға айналамын. Біз мысалы дәл қазіргі заманның тіліне көшсек, біз әлеуметтік желіде көп ақпарат тұтынамыз. Біз өзімізді еркін ойлы адам санаймыз, бірақ сол әлеуметтік желі арқылы біз тұтынған ақпарат белгілі бір алгоритм арқылы бізге келіп отыр, иә? Демек менің қалай ойлайтынымды біреулер басқарып отыр ғой. Тура солай ғой, менің өз ойым менікі ме, әлде басқа біреулердікі ме? Мына жердегі ең үлкен проблема сол адамның жеке идентификациясы да, жаңағы, енді мен ойымша, жаңағы қызметшінің ұрлықшы ғой, былайша айтқанда, қарақшы. Қарақшының... Фильмнің басында өлім жазасына кесілген адам ғой. Иә. Сол қарақшының өзгеріп, алдымен бас тартып, бірақ кейін көніп, қолбасшының рөлін қабылдауы және соңында өзін жоғалтуы ғой сол жолда. Сіз мынау сценарий түсініксіз дер едіңіз. Алайда ол жалпы адам табиғатын түсініп болудың мүмкін еместігіне. Егер осы тұрғыдан қарап қайта оқып шықсаңыз, сізге бәрі түсінікті болады. Акира Курасава. Фильмнің атауы деген қызық нәрсе. Егер аудармаға келсек, Кагимуша деген сөз жапон тілінде көлеңке жауынгер дегенді білдіретін сөз, иә. Мысалы бір жай бір бишара пенде болады, иә. Сол кездейсоқ үстіде әміршінің шапанын киюге мүмкіндік алады. Бірақ сол шапанды кигеннен кейін ол қалай өзгереді? Шапан адамды өзгерте ме, адам шапанды өзгерте ме? Бұл кинода жалпы басында осында интригадан басталады, иә. Үш адамның отырып сөйлесуі, жаңағы қарақшының, ұрлықшының жаңағы жазадан айығуы, ол жаңағы ру басшысы кешіреді, оны кешіп босата салады. Содан кейін ол қайтыс болғаннан кейін оның шапанын киіп өмір сүруге тура келеді оған. Өмірі күрт өзгереді. Басында ол жатырқап, ол шапанды шешкісі кеп, қашқысы кеп жүреді. Бірақ сөз беріп қояды ғой, жаңа, үш жыл мен осы кімнің өмірін сүремін деген сияқты. Үш жыл өткеннен кейін ол сол шапанмен біте қайнасып, бірігіп, бітісіп, одан ажырағысы келмейді ғой. Оның үстіне сол әулетке жаңағы сіңіп кеткендей өзін солай сезінеді. Сосын жақсы көріп кетеді сол әулетті. Ең соңында сол әулет үшін өзінің басын өлімге тігеді ғой. Мен солай түсіндім. Ең қызығы, бұл фильм шынайы тарихи оқиғаның желісімен түсірілген. Жапониядағы мынау кландардың, топтардың бір-бірімен соғысы ғой. Бәрі ағайынды өздері, бәрі туыс бір-бірімен. Мынау жапондар енді феодалдық сана ғой. Бұларда адам кез келген уақытта өзінің өмірін жаңағы өзі қатысы бар топ үшін құрбандыққа шалуға дайын болу керек. Европалық санаға онша түсініксіз, өйткені қазіргі европалық санада басты құндылық адамның өзі. Мемлекеттің адамды мысалы жөнсіз жұмсауға, сабылтуға хақы жоқ деп есептейді олар, иә, немесе ақшасын төлеу керек деп. Мына жерде қажеттілікке байланысты әміршінің өлгенін білдірмеу үшін орнына жаңағы соған ұқсайтын бір адамды қою керек болады. Басында ол ешқандай амбициясы жоқ адам, иә? Ол басында көнбейді де. Бірақ ішінде бір детальдер бар. Асхат, есіңде ме? Әлі анау әмірші өлмей тұрған кезде, анау бір мәрте жауынгерлердің алдына атпен шығады ғой. Сол кезде анау аттың үстіне қоған кезде, аналардың алдымен жауынгерлер айғайлап тұрған кезде, ұрандап тұрған кезде жаңағы
айнымасының, әміршінің өзіміз жаңағы Кагемушаның желебесі қосып, атқа қамшы басып, көбірек шауып кететті, бірақ өткен кезде барып құлап-құлат аттан. Сол кезде анау нөкерлер келіп, қасындағы нелері келіп ұрсады ғой анаған. Ал елдің көзінше құласаң не болар еді, неге байқамайсың, ендігі әрі істеме олай деп. Демек ішінде бір амбиция бар ма? Әлде жай анандай сондай ахуал адамды лепірте ме? Негізі енді әр адам ішінде бір амбиция бар сияқты сондай. Айтады ғой, адам сынағын келсе оған қолына не берді дейді ғой? Билік берді. Мен ойымша бұл фильмде де бұл ең қызығы, бұл фильмнің ең қызығы бізге үйткені классический драматургия, классический көзқарас. Біз өмірде пьесада, литературада көрген персонаж біздің мына Акира Курасаваның қолында ол кісіге ол геройға жан бергенде ол именно Акираның стилімен, Акираның қолтаңбасымен өмір сүру бастағанда бізге ол қызық. Өйткені мен ойымша ол именно кинематографтың сондай күші сияқты. Өйткені біз көп ондай нәрсені көреміз, бірақ мына енді ол классический герой ғой, мысалы, ондай неше түрлі произведение, бірақ Акираның қолында осындай визуалдық өте мощный, өте мощный ғой. Акираның әрбір киносын алса, визуалдық тұрғыда өте мощный. Сондықтан ол Голливудқа да әсер етті. Бірақ бұл жерде мен айтып отқаным, Курасаваның кейіпкерлері әдетте бір беткей тұлғалар. Өте кесек пішінді ірі тұлғалар, дұрыс па? Енді Тасира Муйфоненің нелері секілді, батыр болса батыр, сатқын болса сатқын, алаяқ болса алаяқ. Өзімен ойлаймын, Курасаваның мысалы Шекспирді жақсы көргенде сол шығар. Король Лирді де, Макбетті де, Шекспирдің тұлғалары деген біреу сатқын болса шексіз сатқын, аяр болса шексіз аяр, батыр болса шексіз батыл ғой, иә? Ателла секілді тіпті анау әйелден сұрауға шамасы жетпей Яганың сөзінен кейін барып жаңағы тұншықтырып өлтіре салатын сондай. Қаныпезер болса кәдімгі суша төгеді қанды. Негізі япондарға ол именно сондай страсть қатты бір жағынан жақын емес сияқты, иә? Жақын емес, бірақ именно страсть, именно эмоция. Курасава эпикалық тұлға, иә? Бұл мысалы, егер біз театрды мысалы заманауи театр, Бертольд Брехттің театры немесе Ипсеннің театры дейтін болсақ, Курасава Шекспирдің театрына жақын өзі, иә? Образдары жағынан, кейіпкерлері жағынан. Бірақ солардың ішінде мысалы Кагемушаның кейіпкері қызық. Мен талқылай деп отқаным, жапондардың мысалы бұл жерде жаңағы кәдімгі өздеріне тән патшаның жолында жан беруден бір сәт жаңағы тайынбайтындығы, мысалы анау соңында шабуыл кезінде есіңде ғой, анау қоршап өздерінің тәндерімен қоршап тұра қалатыны, өлген кезде еш өкінбейтіні, ешқандай бір күмәнданбайтындығы. Өлу керек па, мемлекет үшін өле салады бұлар, шабу керек па, шаба салады, иә? Сөйлескенде де бір бірімен осқырынып сөйлеседі кәдімгі. Бірақ фильмде байқайсыңдар ма, фильмнің өне бойында мен ойлаймын, бұл бәлкім Тацуя Накадайдың шеберлігі ма, анау ойнайтын актер. Көзі мың құбылып тұрады ғой, біресе бишара болып қалады, біресе қайтадан анау біресе әмірші секілді бола қалады, біресе зор бола қалады. Актердің шеберлігі ма, әлде өзі драматургия бойынша солай жасалды ба? Фильмнің бойында мен басында мысалы шынымды айтайын, бұл фильмді көрген кезде мен ойлағанмын, бәлкім басында сенімсіздіктен кейін бұл сосын барып бір ірі тұлғаға айналатын шығар, бұның бойындағы да өзінің бір ірі қасиеттер. Фильм аяғына дейін олай болмайды ғой. Фильм аяғына дейін бұның бойындағы жаңағы ұрлық көзқарасы да жойылмайды, әрегідік пайда болып тұрады, жалтақтықтық та жойылмайды, әрегідік. Бірақ арасында бір кәдімгі шынайы әміршінің өзі секілді бола кететін сәттер болады дейді. Жалпы бала кезден бәріміз де армандаймыз ғой, әр ер адам армандайды, басшы болсам екен, ру басшы болсам екен, немесе бір жауынгер болсам екен деген. Сол арманына қандай жолмен болса да енді келді ғой жаңағы ұры. Келгенде соны кішкене сомдағаны өзіне ұнайтын сияқты. Сондай жерлерді жақсы сенімді сомдап шығады да, одан кейін режиссердің бір несі мынау ішінде символ болды ғой, орман, жаңағы
жел, одан кейін немет, от, одан кейін тау. Я. Сосын, жаңа өтіркенде атасы болып жүріп, немересімен жүреді ғой, ойнап жүрген кезінде, қасының жанындағы адам сұрақ қояды, сенің атаң қандай болды деп. Анау жауап бере алмағаннан кейін өз жауап береді. Сенің атаң желдей есер, желдей жаңағыдай жүйрік болды дейді. Одан кейін оттай сондай жүрегінде от болды дейді. Ормандай тыныш болды және таудай тәкаппар және қайратты болды дейді. Сол арқылы, мысалы, әдебиетте портрет деген дүние бар, я. Мысалы, жазушы бір адамның портретін сөзбен суреттейді, сипаттайды. Ал бұл жерде режиссер жаңағы рубашысының жауынгердің тұлғасын, бейнесін сөйтіп астарлап беріп отырды. Жалпы бейнесін сомдап сөз арқылы, балаға айтып, баяндау арқылы жасап отыр бейнесін. Мен осы жерде қосыла кетейін. Енді бізде әдетте кино туралы бір екі тартысты түсінік бар ғой. Кино әдебиеттен келген, немесе кино визуалды өнерден, жаңа бейнелі өнерінен келген деген. Курасава өзі киноға бейнелі өнерінен келген адам, өзі суретші. Дәл осы фильмді түсіретін кезде, жаңа қаржы таппай, өзі қиналып жүрген кезде, ішіне сыймай, не істерін білмей, мына фильмге, фильмнің болашақ кадрларын бәрін картина қып жазған ғой бұл. Соның әсерінен, мынау визуалды әсері бұл фильмнің өте керемет. Өйткені ол алдын ала бояулары алдын ала дайындалған. Кім қай жерде болады, мизансцена алдын ала картинада салынған. Көп көріністер солай. Бірақ мынау Курасаваның ерекшелігі саған қосай деп отқаным. Енді бұл түрлі түсті фильмдер, алғашқы түрлі түсті фильмдердің бірі ғой енді. Енді Курасаваның бояулары деген қанық шын мәнінде жаңағындай. Осы әсіресе мынау Кагебушада сосын Ранда. Күрең қызыл, ашық көк жаңағы түстерді кәдімгі ұштастырған кезде өзі жапондардың костюмдарда келеді ғой, соған бәйім, тулары, барлығы. Бірақ Курасаваның құдіреті бұл мынау ақ қара фильмдердің өзін керемет кәдімгі қадық қып түсіреді ғой. Ол визуалды режиссер деп айтып отырмыз ғой, ол мысалы камерамен өте керемет жұмыс істейді. Мен әлемдік кинодағы ең бір керемет сәттердің бірі, мынау жаңағы визуалдық жағынан есіңде ме, анау Макбет бойынша түсірген фильмдегі орманның ішіндегі жаңағы нелермен, сиқыршы әйелдермен кездесетін жер. Режиссер болу деген ол ең алдымен визуалды бір кадр арқылы сізге оқиға айтып беру ғой. Ол жерде диалог болу міндет емес. Ол жерде біреу бірдеңе деп айту міндет емес. Ол бізде кинодағы негізгі қағида ол айтпа көрсет дейді. Курасава көрсете алатын адам, айтпай ақ. Ол мысалы камераның мысалы Голливудтағы режиссерлер неге құлап түсті өйткені, бұл олар жылдамдықты жақсы көреді батыста. Курасава жылдамдық жоқ жерде жылдамдық бар оның фильмінде. Өйткені, мәселен, жай ағаштар тербеліп тұрған кезде оның камерасы қозғалады. Адам былай кетіп баратса, оңнан солға қарай, камера жоғарыдан төмен қарай кетіп бара жатады. Демек, қай бір кадрын алсаңыз да, онда қозғалыс бар. Ол сондай динамикалы режиссер деп айтатынымыз оның сол камераны игере алатындығына. Акира Курасаваның соңғы 10 жылда Жапонияда бірде-бір фильм түсірмегенін, ал бір кезде тіптен фильм түсіру үмітінен айырыла бастағанын ескерсек, оның соңғы эпикалық туындысы Кагемуша, әлемдік құбылыс. Полин Кейл. Фильмдерінде адами кейіпкерлердің сыртында тағы бір кейіпкер бар бүкіл фильмінде. Бұл табиғат күштері. Жел, от, жаңбыр. Онда бізге жылдамдық қосады. Әсіресе жел тыныш тұрған жерде бізге динамика береді. Турасындай жаңбыр да солай. Жапон, маған Курасаваның кадрлары жаңағындай бейнерлік, бейне жағы көркемдігі жапон гравюрасын тірілген. Бір ғажап жаңа әсенің айтып отқаны жаңа ой келіп отыр. Мысалы, басты кейіпкер, жапондар өздері қимылдан минималист қой, иә? Мысалы, басты кейіпкер 2 минут үнсіз отыруы мүмкін, тапжылмай, қақиып қалып. Бірақ сол бүкіл кадрдың динамикасын соның артындағы не жел, не жаңбыр, не бір қамыстың қозғалысы сол беріп тұрады. Өйткені ол негізі ол нәрселер энергияны береді ол кадрға. Мысалы, энергиясыз киноны сіз ұстай алмайсыз. Сіз кейбір фильмді біз көреміз, мысалы, 2 сағат жүріп атады, біз бір 4 сағат, 5 сағат көрген фильм олады. Кейбір 2 сағат, 3 сағаттық фильмді бізге мүлдем бі. Өйткені фильмді режиссердің энергиясы болу көрек.
сол энергия болмаса, ол істей алмайды. Сосын бұл жерде психологизм. Психология әр кейіпкердің көзіне үңіл деген сияқты сұрақ тастайды. Ол жерде қимыл әрекет жоқ болса да, динамика жоқ болса да, жаңа әр кейіпкердің қылығы арқылы оның психологиясын танып отырасың да, және мінезді сөйтіп даралап, бір жерде даралайды, бір жерде бірге береді деген сияқты. Мысалы, иә, сөзіңіз азыңызда, сіз жаңа айттыңыз ғой, бас кейіпкер ол біресе баяғы ұрлықшы қылықтар оянып келеді, көзінде от жанып кетеді, біресе сабырлы кейіпке түсе қалады деп, иә. Бұл сол жаңағы қайтыс болған даймионың інісі айтатын әңгіме ғой, ол да ағасының рөлін ойнап жүрген ғой кей кездері. Сонда кейін ақыл ретінде айтқан кезде ол айтады ғой, бұл өте қиын жұмыс. Біреудің терісіне кіріп, біреудің рөлінде жүру өте қиын, көп шаршайсың дейді. Иә, біреудің көлеңкесі болу өте. Яғни ол інісі ретінде ол өзін комфорт сезінеді. Бірақ ағасының рөліне кірген кезде ол шаршап қалады, өйткені сен басқа адамның терісіне кіресің. Енді мынау біздің кейіпкеріміз қарақшы, ол сол кейіпке ену керек қой, және оның сол құбылып тұратыны актерлік шеберлік шығар, әрине оны жеткізе білу, бірақ ол драматургиялық және психологиялық шындық тұрғысынан режиссерге керек де сол болғанда, өйткені оның қалай ірленетін тұстарын оның інісі түсіндіреді ғой, сен барынша қарапайым бол. Сол кезде жаңағы бізде ойлаймыз ғой, біздің қазақ киносындағы ең үлкен проблема бірі сол, біз хан болса «әй» деп сөйлеп қалады аяқ астынан, батырлар болса «өй» деп тұрады. Нағыз батыр нағыз хан адам олай сөйлемейді. Бірақ сен хан болуға тырысқан кезде солай сөйлейсің, ал қолбасшы болған кезде қарақшымыз ол өзін қарапайым осылай босатып ұстаған кезде күшке енеді. Бірақ дегенмен Курасава типажды қалыптасқан бір шаблонды бұзған адам емес, керісінше соны жасаған адам ғой. Жалпы Курасаваның фильмдерінің өміршеңдігі ол жаңағы адамзатқа тән ортақ дүниелерді қозғайды да, мысалға өзінің жүрегі нені қалайды соны түсіреді, жүлде үшін. Жаңағы кейбір қазір түсіріп жүр ғой режиссерлер жүлде үшін, оны біз көрмейміз де телевизорден, қандай кино барын да білмейміз, бірақ мынандай мынандай орын алып жатыр дегенде ғана біліп жатамыз. Осы Қазақстанның режиссерлері де бар оның ішінде. Ал бұл өзінің жүрек қалауы бойынша, мысалға сәтсіздікке ұшыраған кездер де болды ғой, өзіне қол салғысы келген кездер де болды, бірақ ол бәрібір принципшілдігі сол өзінің жүрек қалауы бойынша түсірді. Сондықтан жүректен шыққан нәрсе жүрекке жетеді. Мынау черный юмор деген ұғым бар ғой, енді былайша айтқан кезде не ғой, жаңағы Курасава ақшыта Голливудқа сүруге кеткен кезде сол жақта енді тіл табыспайды да, сосын жаңағы өзіне өзіне қол салады ғой, тамырын кеседі. Тамырын кеседі, иә. Сол кезде Жапонияда көптеген сыншылар оны мазақтап күледі жаңағы. Бұл енді Жапонияға бар, Жапониядан кеткеннен кейін аздап нашарлайын деген екен, әйтпесе Жапонияға келіп харакири жасап тамырын емес қарын жару керек еді деп, иә. Бұл да енді әр адамның көрермаушылары да болады, басқалар да болады, бақталас болады деген секілді. Бірақ менің айтайын деп отырғаным тағы да, Курасава қалай десе де мынау визуалдық тұрғыдан жапон эстетикасын қалыптастырғанымен, маған бұның психоанализі шығармаларындағы Европаның әдебиетіне жақын секілді. Өйткені мынау филологиялық тұрғыдан сұрайын, Курасаваның өзінің сөзі бар. Қазіргі кинематографтың, қазіргі режиссерлардың ең үлкен кемшілігі бұлар әдебиетті білмейтіндігінде дейді. Енді шынымен қазір мысалы Тарантино секілді режиссерлар келді ғой, кинодан әсер алып кино түсіретін, жаңағы қозғаушы күш творчествосына кино болатын. Ал Курасава айтады, оқымайтын адам кино түсіру мүмкін емес дейді. Өйткені адамның творчествосының алдыңғы шарты адамда бір ішкі дүние қалыптасу керек, ішкі әлем қалыптасу керек, сосын сол ол ішкі әлеммен бөліседі дейді. Ал ол ішкі әлем тек қана әдебиеттен қалыптасады. Иә, әдебиет қой тәрбиелейтін адамды, жалпы ішкі әлемді қалыптастыратын, байытатын. Сондықтан да мына киноны көрген кезде мен бірден байқаймын, мына режиссердің әдебиетке жаңа әдебиеттен хабары бар ма жоқ па, ол бірден көрініп тұрады. Енді Курасаваның киноларында көрініп тұр, ол өзінің ішкі жан дүниесін әдебиетпен толтырғандығы көрініп тұрады. Мысалға бір күндік кинолар бар ғой, коммерциялық кинолар, оларды түсіретін режиссерлардың әдебиетке дым
әдебиеттің иісі орындарына бармайтындығы сезіліп тұрады кинодан. Сондықтан да ондай кинолар өміршең емес, олар бір жыл, екі жыл. Оларға сату керек, ақшасын алу керек, немесе өтеу керек, жаңағыдай шығынның орнын толтыру керек болды. Сондай мақсатта түсірілген кино. Ал кеше мына Курасаваның киноларын қазір көрсек те, мысалы, спецэффектілер көнеріп кеткен ғой, енді түстер тозып кеткен деген сияқты. Бірақ сонда да ананың әлеміне кіріп шыға алмайсың. Адамдардың одан сайын таныған сайын тани түскен келеді. Тіпті мына ұрлықшының өзі, енді ұрлықшы деген сөзінің өзі жаман ғой, құлаққа түрпі дейтеді. Бірақ соның өзі жаңағы 3 жыл бойы аналар енді сөз беріп қойғандықтан соны орындауға бар күшін салаттағыны, одан кейін оның қолына мынандай ақшаны береді таған, болды сен жұмысың бітті, кете бер дейді. Ол кетіп бара жатып, артқа қайырылып, мен ана тым болмаса баламен қоштасып кетсем бола ма дейді. Мысалы, өзінің ақшасын алып ұрлықшы деген кете берсе болады ғой жөнімен. Жоқ, ұрлықшының өзінде де бір адами, түпкі жан дүниесінде адами бір қасиеттің бар екендігін көрсеткісі келеді. Жалпы психологияның терең түсінетіндігі осыдан ақ көрінеді. Жоқ, ол енді тек қана ұрлықшы адам жақсы ар жағында. Жоқ, біз солай қабылдаймыз ғой. Ұрлықшы ол жаман адам, оған сенбейміз. Бірақ бұл жердегі бірақ Курасаваның көтеріп отырған мәселесі ұрлықшы жақсы адам ба, немесе ұрлықшының бәрі жаман ба деген мәселе емес қой. Енді мен мәселе бұл жерде қай жерде қолбасшы басталып, қарақшы аяқталады, немесе қарақшы қай жерден басталып аяқталады? Ал сіздің ойыңызша қарақшы қай жерде аяқталады? Ол аяқталмайды, өйткені адам жаңағындай ол басқа адам терісін енгенмен ол екі адам, бір адамның кейпінде екі адам өмір сүріп кетті. Мәселе осында ғой. Кино деген өнердің әдебиеттегі бар нәрсеге шамасы жетпейтін жеріне келеміз. Біз айтып отырмыз, жаңа әсия өзің айттың. Әдебиетте адамның жан дүниесін сипаттап беруге болады. Кинода сіз оны визуалды көрінісі арқылы беруіңіз керек, бірақ талдап жеткізіп бере алмайсыз. Адам өз ойлайды, иә? Көрермен. Әр адам өзіне керектісін көреді. Көрермен режиссер жасаған бизанс сценадан, кадрдан, ол кадрды қалай түсіргенінен, актердің ойынан оның ішіндегісін өзі сезу керек. Мінекей. Осы жерде басты нәрсе мына ішкі басты кейіпкердің ішкі жан дүниесі. Мінекей. Жан дүниеге басталғанда айтамыз. Бұл енді қылмыскер. Иә. Өлім жазасына кесілейін деп тұрған. Реті келіп, әмірші оны өлім жазасынан құтқарды. Ол бір керемет жақсы көргеннен емес, мейірімділіктен емес, өзіне қажет болып тұрғандықтан, иә? Өзінің жеке басының пайдасы. Ол жерде ешқандай адамға қатынасы жоқ. Содан кейін барды да өзі өліп қалды. Содан амал жоқтан, бұны да ешкім бір мейірім танытып емес, амал жоқтан бұл басында көнбейді, бұған айтады бір 3 жыл. Сен өлім тірі қалғаның әміршінің арқасы ғой, соның алдындағы борышыңды өтеді. 3 жыл жүреді, өзінің шаруасын жақсы атқарады ғой. Өзінің шаруасын жақсы атқарады, бәрін иландырады. Бірақ ана оқыс аттан құлап қалғанның арқасында жаңағы сыры ашылады, сосын бұны қуып шығады. Адами тұрғыдан қараған кезде енді жасағандары иттік. Бірақ бұл кеткісі келмейді. Сол жерде кім адам, кім адам емес деген сияқты. Жаңағы жерде, бірақ аналар міндетін орындайды, ақшасын береді ғой. Бірақ бұл ақшаны алғысы келмеген секілді нышан танытады. Оның себебі не? Бұл не? Бұл жасанды сыпайы берсін. Ол өзі де қолбасшыға айналып кетті ғой іштей. Ол жаңағыдан ақшадан басқа одан зор нәрсені дәметіп тұр ма? Одан зор болғанда ол тұлғасы зорайып кетті. Ол қолбасшының рөлін ойнап жүріп, өзі де сондай ірі тұлғаға айналып кетті. Ол өзі қолбасшыға айналып кеткенде сезінді. Фильмнің соңында айналды ма? Шын мәнінде адам эволюция болып, оның табиғаты өзгерді ме? Әлде ол құр сол дәрежеге ет үйреніп кетті? Мәселе дәрежеде емес, мәселе таза өте терең психологиялық процессте ғой. Мысалы, егер тек қана қолбасшының дәрежесіне қызыққан адам болса, ол соңғы ана соғыста не істеп жүр? Ол соңғы соғыста не бүкіл әскер қырылып жатқан кезде жалғыз өзі шабады. Демек, оның бойында анау тақта отырғаннан кейін сол ұлыс үшін, сол өзінің елі үшін қандай да бір жауапкершілік сезімі ояна бастады ма? Оянды, ол өзін қолбасшы сезіне бастады, соған айнала бастады. Ол ішінде, сыртында шоқпыт киіммен жүргенмен, ішінде ол қолбасшы сезінеді өзін. Алдымен мен жеті самурайды көрдім, сөйтіп есім кетті. Мені таңғалдырғаны оның жігерге толы қайталанбас визуалды стилі. Бұл оның әңгімені баяндау әдісіндегі аса маңызды бөлшегі. Джордж Лукас. Үш адам отырып сөйлесетін, байқасаңыздар, оны ірі планмен үшеуін бірдей көрсетеді, иә? Ой, ірі деппін ғой, жалпы планмен. Егер де
үшеуі сөйлеп отырады, біз түсінбейміз, аузын көрмейміз да, қайсысының аузынан шығып жатырым, мына сөз деп. Түрлер айнымайды. Түрлер айнымайды. Бірі сөйлеп отыр біреулер. Неге олай түсірді? Өйткені тағы да сол идентификация деген мәселе. Бізге әдейі визуалды түрде кімнің сөйлеп отырғанын көрсетпейді. Үш адам бір адамға айнала ала ма? Бұлардың біреуісі қай жерде аяқталып, екіншісі қай жерде басталып жатыр деген мәселені сол жерден бастап қояды. Және кереғар әлеуметтік деңгейде орналасқан адамдарды бекер таңдап отқан жоқ қой, Куросава. Yeah, yeah. Демек, ең жоғарғы иерархияда тұрған әмірші фильмнің басында ең төменгі дәрежеде тұрған, тіпті заңынан тыс тұрған адаммен, оның жаңағы өзінен айнымасы уәзірі болып тұрған жоқ, жауынгері болып тұрған жоқ, заңынан тыс. Yeah. Бірақ Куросаваның ұлығысында ол оны, жаңағы ол психоаналитиканы өте терең білетін адам ғой, ол қарақшы деп оны стереотиппен бұл ұрлықшы жаман адам деп көрсеткен жоқ. Ол алғашқы сөзінде ақ ұрлықшы қолбасшыға қарсы шығады, әміршісіне қарсы сөз айтып, өзінің принципі барын айтады. Мен де ұрлықшымын дейді. Иә, ол таза принципін ұстанатын сол кезде ақ кәдімгі ұрлықшы болғанда да өзінің принципі бар, керемет адам ол. Енді ең басты айшықты нәрсе фильмнің соңы, иә? Өйткені кетті жарайды. Бәленбай жыл өтті. 3 жыл өте ме, қанша жыл өтеді жаңағы арасында, иә? Кетті, мына жақтан жаңағы қайтқан әміршінің қайтқаны белгілі болғаннан кейін ұлы шабуыл жасады, соғыс болай деп жатыр. Тарихта шын болған шайқас, Жапон тарихындағы ең қанды шайқастардың бірі, ең алғашқы от қаруы жаппай қолданылған шайқаста Такеда кланы шынымен ойсыра ұтылады да, содан кейін бәрі жалпы жойылып кетеді. Бірақ жаңағы жерге жаңағы кеткен ұрлықшы жақсы ақшасын алды, әйтеуір өз күніңді көреді, басқа жаққа көшіп кетті. Не іздеп келіп тұр ол жерге? Не керек болып тұр оған? Соңында ана найзаны алып, не ішіне жүгіріп, не ішіне жүгіріп тұр? Соны айтып отырмын ғой, ол іштей сол әулетпен өзін бір санайды. Ол сол адамның рөлін ойнап жүріп, сол адамға белгілі бір бөлігі айналып та кетті. Ол жанын беруге дайын солар үшін. Ол соның немересін, өзінің немересін де жақсы көріп кетті. Сол әулетке өзін тура сіңіп кетті. Ол жаңағы өзін соншалық сенім сезініп кеткені, ешкім жолатпайтын атқа мініп кеткені мысалы. Ол содан құлап, мысалы, масқарасы шығады ғой. Және ол жерде оған қарсы әрекет, жаңа оны қуып жіберу, ол былайша айтқанда адамгершілікке жатпайды емес, ол табиғи зат, ешкім оны жібергісі келмейді, эстаблишмент. Бірақ олар жіберуге мәжбүр, өйткені халық көріп қойды ол емес екенін. Олар енді халықты алдай алмайды. Бұрын егер оны біліп қойған адамның аузын жабуға болатын. Ана естеріңде ме, берген гонорардың біреуі әміршіден, екіншісі уәзірлерден. Иә, олардың бәрі бір-біріне сіңісіп, жаңағы рас бұны әмірші ретінде қабылдай бастады. Мәселе енді Куросаваның қойып отырған сұрағы осы ғой, бір адам аяқталып, екінші адам қай жерде басталады? Осы мәселе. Ең аяғында ол қанда бар нәрсе, ұлтта бар нәрсе. Олар жеңілсе де, мысалы, екі атымды бомбада, бірақ іштей сондай жауапкершілік ол ұлтта, ұлы ұлтта бар нәрсені көрсеткісі келген сияқты, мен ойым. Шыңғыс, сенің пікірің сонымен. Кагимуша кім? Кагимуша негізі өте шынымен қызық кейіпкер, мені талқылап жатырмыз қазір. Бір шетінен жете алмай жатырмыз да. Ұрлықшы ма, алаяқ па, өзіне тиесіз нәрседен дәметкен адам ба, әлде өзінің идентификациясын жоғалтып алған адам ба, әлде шын өзгерген адам ба, кім бұл? Менің ойымша ол өзгерген де жоқ, ұрлықшы да әмірші де емес. Негізі Куросава мына режиссер ретінде бәрін үйлесімді көрсетіп отыр. Тарихи деректерді алып отыр. Бір адамдардың арасында болатын саяси бір тұрғыдан да көрсетілім жасап отыр. Бірақ сценарий жағынан тағы кезінде оған сондай бір ақыл берген екен. Жақсы режиссер сценарий шеберлігінде дамыту керек екен деп. Сол сценарий ретінде де болып отыр ғой бұл жерде Куросава. Менің ойымша жаңағы тарихи деректердің аяқталған жерінен бастап, мысалы, Такеда руының жаңағы Шингені қайтыс болған кезінен бастап, бұл картинада сценаристік шеберлігі байқала бастайды. Өйткені ол жерден бастап, тарихи деректермен ешқалай дәлелденген зат емес. Оны шынмен басқа біреу ойнады ма жаңағы Такеданы тарихта? Әлде ол ұрлықшы болды ма деген? Ешқандай деректер жоқ қой, мысалы. Ол ұрлықшы дейтіндей ұрлықшы да емес. Ұсақ болмашы ұрлықшы деп басынан бастап айтқан. Сіз жаңа дұрыс айттыңыз,
өлім жазасынан аман қалып қалған үшін емес, ақша үшін емес, ол рөлді ойнамайды. Жаңағы Такеданың шыңында отырған, тағында отырған кісіні. Жоқ, ол... бастағанда содан басталады ғой. Содан басталады, дұрыс. Ол кезде әбден көрсетпеді де, қайтыс болғаннан кейін ойнамайын дейді ғой. Қарсы шығады ғой негізі. Тіпті оны қуып жібереді ғой. Сонда осындай күрделі... Мен алдадыңдар дейді, өлгенін білмеді ғой ол. Оған айтпайды. Осындай күрделі құрылым жаңа қоғамның ішіндегі Такеда ру негізі тарихта да жазылып кеткен ғой. Алпауыт туынды. Кевин Махер. Қазір ресми жоқ, европалық режиссерлардың бірінің айтқаны бар екен. Әлемдік киноның самурайы Куросава. Тек бұның адам ретінде қожайыны болған жоқ. Бұның мырзасы өнер. Кино, сол киноның жолында өзінің жанын құрбандыққа шалып кетті деген. Иә? Мынау енді Кагемюшада бұл фильмде соңында өзін құрбандыққа шалады ғой, саналы түрде өлімге барады. Иә? Демек, бұл да сол жапондық самурайлық ұғым ғой, бір нақты адам болмаса да бір идеяның жолында құрбан болу. Бір идеяның жолында құрбан болуды өзіне құрмет санау. Бірақ менің түсінгім келіп отырғаны сол соңғы идея не, анау туға ұмтылып, соңында өзі өзінің бойымен тудың қасынан ағып бара жатады. Ту жаңағы жерде бір символ ол бәрібір, дұрыс па? Бір аллегория. Сонда идея не, жаңағы айтып отырғандай, ұлт па, мемлекет па, не үшін, Кагемушаның өмірі не үшін құрбандық? Өзіне қымбат дүниелер үшін. Жоқ, сол қымбат дүние не? Қымбат дүние сол әулет. Мысалы, ол пропаганда деңгейіндегі әулет емес. Бұл да бәрібір сол бір әулеттік патриотизм ғана ма? Әулеттік патриотизм деп айта алмаймыз. Самурайға тән бір солай ерлікпен өлу сияқты бұл жерде. Жоғарыдан мемлекет қой. Сосын мысалы жаңағы судың ағып жатқан көрінісі, жаңағы сіз айтқан, иә, адам. Сол су ағып жатқан көріністі біз соңына дейін біраз уақыт ұстап тұрады, иә? Сонда адам ойына еріксіз жаңағы масштаб үлкейіп кетеді фильмнің. Демек, бұл ағып жатқан су тарихтың келбетін береді да. Яғни осы тарихта осыншама қаншама адам осылай. Фильмнің соңғы 20 минутында сөз жоқ. 10 минуты бұл қырғын. Қырғын, иә. 10 минуты жаңағы аттардың, жауын нелердің шауып келе жатып, сарбаздардың қырылып атқаны, ана мылтықтың өшіреді 10 минут. Содан кейін тура 10 минут анау баяу кадрмен аналардың қиналысы. Халық қырылып атыр, мыңдаған адам, жылқылар қырылып атыр, аттар қырылып атыр. Сол қан төгістің жолында жаңағының барып анау туға жармасып жүргені бұл санасы уланған жапон адамының, жалған патриотизм идеясымен уланған жапон адамының түкке керегі жоқ, мағынасыз өмірі емес пе? Өте дәл айттыңыз, иә. Тура солай, және бұл жерде байқасаңыз, жаңағы екінші дүниежүзілік соғыспен параллель алып келсек, иә, екінші дүниежүзілік соғыста жапондардың ең жаңағы азапқа түскен сәті ол бомбалардан. Шын ататын мылтыққа жаңағы зеңбірекке келген кезде қарсы тұра алмады. Ол тарихта болған оқиға, соның кесірінен олар жеңілгендер. Жапонияда атом зеңбірегіне қарсы тұра алмады. Иә, тура сондай мәселе. Ол өздері дайын болмаған үлкен жойқын қаруға қарсы тұра алмады. Қысқасы бұл фильмді көру керек. Қысқасы Куросаваны көру керек, Куросаваны білу керек. Келісесіздер ғой? Әрине. Кино деген өнерді айтатын болсақ, сол кино өнерін тіреп тұрған ең алып тұлғалардың бірі, ең ұлы режиссер, сосын жаңа өздерің айтқандай, Куросаваны көріп отырып, адамның көзі ләззат алады. Өйткені керемет әсем кадрлар. Кәдімгі жапон гравюрасы секілді орта ғасырлық тіріліп келген. Керемет әдеби негіз, керемет сценарий, керемет диалогтар, керемет образдар. Жалпы қысқаша айтқан кезде керемет кино. Сондықтан көрерменнің назарына ұсынарымыз бүгін Акира Куросава, Кагемуша, Сардардың сыңары 1983 жылы.